Облыстық прокуратурада студенттерге арналған ашық есік күні өтті. Жоғарғы оқу орны мен колледжінің білім алушылары болашақ мамандығына байланысты жұмыстардың барысымен танысты. Азаматтардың құқығын қорғауға бағытталған құзырлы орган өкілдері жастармен өзара пікір алмасты. Басқосу соңында болашақ кәсіби маман ретінде жұмысқа орналасу тәртібі түсіндірілді. Шара 6 желтоқсан прокуратура қызметкерлері күні қарсаңында арнайы ұйымдастырылып отыр. Бас аяғы 100-ге жуық студент жиналды. Олардың барлығы да заң саласында білім алушылар. Студенттерді осындай ашық есік күн өткізу арқылы өзінің мамандығын болашақта жетік меңгеруіне үлкен үлесін тигізеді деп ойлаймын. Өзім де бұйырса осы болашақта прокуратура органдарында жұмыс істегім келеді. Былтыр осы Атырау облыстық мамандандырылған табиғат қорғау прокуратурасында практикадан өткен болатынмын.